28-ші бүкіл әлемдік қысқы универсиада ойындарының басталуына 26 күн қалды. Қазір жарысса қожайыны Алматы қаласының әкімдігі дайындықтарын пысықтауда. Байрақты бәсекеге қатысатын қазақстандық студенттер де биік тұғырдан көрінуге тырысып жатыр. Тақырыпты тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. Алғашқы универсиада ойындары 1960 жылы Францияның Шамони қаласында өткен. Араға 57 жыл салып кезек Алматыға тиіп отыр. Студенттер арасындағы жарысты абыроймен өткізу үшін қала басшылығы мен универсиада дирекциясы тыңғылықты дайындалуда. Мы хронометрируем. Қонақтарымызды әуежайдан қарсы алғаннан бастап, олардың жүктерін қабылдап алу, атлеттер ауылына жеткізу және олардың осында орналасуына дейінгі аралықта кететін уақыттарын бағамдап көрдік. Дайындық жұмыстарын бақылауға қала басшысы да қатысып, сын ескертпелерін айтты. Оның барлығын түзеп, толықтыруға уақытымыз жетеді деп ойлаймын. Жарыстар 8 спорттық нысанда өтеді. Оның ішінде екеуі универсиада үшін арнайы салынған. Олар Алматы арена мен Халық арена. Қысқы универсиада тарихында алғаш рет атлеттер қалашығы бой көтерді. Жарыс аяқталған соң бұл пәтерлер мемлекеттік бағдарламалар бойынша алматылықтарға беріледі. Сондай-ақ универсиадаға дайындық барысында 4200-ден астам жаңа жұмыс орны ашылды. Бүгінде ұлттық құрамаға енген қыз-жігіттер де қызу дайындалуда. Спортшылар алдағы универсиадада барын салуға құлшынып отыр. Мәнерлеп сырғанауға бірінші рет 4 жасымда келгенмін. Сол кезден сырғанап жүргеніме 13 жыл болды. Универсиадада ең маңызды мақсатым өзімнің істей алғанымның бәрін көрсету. Жақсы нәтиже көрсету үшін спортшылардың тағамы дәмді әрі құнарлы болуға тиіс. Универсиаданың ас мәзірінде қазақтың ұлттық тағамдарынан бөлек европалық, азиялық және вегетариандық тағам түрлері болады. Қонақтарға еліміздің ең мықты деген 80 аспазы қызмет көрсетеді. Универсиада барысында 40 тоннадан аса сүт өнімдерін және 100 тоннадан аса ет өнімдерін қабылдаймыз. Оның ішінде сиырдың да, қойдың да, жылқының да еттері бар. Индейка, канина. Еріктілерге де үлкен міндет жүктелген. Дүбірлі дода кезінде 3000 ерікті қызмет көрсетеді. Дені жастар. Әйтсе де олардың қатарында ересектер де тіпті 79 жастағы ақсақалда бар. Осы универсиадада тарихымызда бірінші рет 100 ерікті халықаралық еліктілер деп аталатын басқа мемлекеттерден келетін болар. Қазақстан универсиадаларға 1993 жылдан бастап қатысып келеді. Содан бері 125 медаль жеңіп алған. 29-шы қаңтарда басталатын универсиада билеттері қазір Алматы, Астана қаласынан басқа өзге өңірлерде де сатылып жатыр. Жарыстарға билет құны 300 теңгеден басталады. Ал ашылу немесе жабылу рәсімін жайлы орында отырып көргіңіз келсе, онда 15 мың теңге төлейсіз. Универсиадаға билет алып, Алматыдан 2 бөлмелі пәтер ұтып алуыңызға да болады. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар,